Саламатсыздар ма, курметті ата-аналар. Бүгінгі жиналысты бастауға толық мүмкіншілігіңіз бар деп ойлаймын. Олай болса, бүгінгі жиналыстың күн тәртібінде қашықтықтан оқытудың ерекшеліктері, екінші, біздің мектепте қашықтықтан оқыту қалай жүргізіледі, үшінші, түрлі сұрақтарға жауап беру. Құрметті ата-ана, қазіргі елімізде болып жатқан жағдайларға байланысты мемлекет бірден шешім қабылдап, оған жылда мекемделу қажеттілігі туындап отыр. Мектеп пен мұғалімдер күрделі мәселелерді шешуде, дәстүрлі түрдегі сабақтан қашықтықтан оқытуға ауысуда. Бұл сіздің балаңыз үшін де, мұғалім үшін де жаңа тәжірибе. Сондықтан сіздердің көмектеріңіз мен үшін аса маңызды болып отыр. Қашықтықтан оқыту балаңызға деген ерекше ынтаны қажет етеді. Себебі оның жанында қадағалап отыратын, жауап беріп тұратын мұғалім жоқ. Оның жанында сіз барсыз. Қашықтықтан оқыту кезінде нені білуіңіз керек? Сіз балаңызға қажетті құралдарды қамтамасыз етуіңіз керек. Алайда бұл әр балаңызға жеке-жеке гаджет, смартфон, ноутбук немесе компьютер болу міндетті емес. Балаларыңыз кезектесіп белгіленген уақыт бойынша онлайн сабақтарға қатыса алады. Қашықтықтан оқыту дегеніміз ол үнемі компьютердің алдында отыру деген емес. Қашықтықтан оқыту ол аз мөлшердегі онлайн сабақ және көп мөлшердегі баланың жеке оқуы. Баланың жас ерекшелігіне байланысты онлайн сабақтардың ұзақтылығы 10 минуттан 30 минутқа дейін созылуы мүмкін. Біздің балалар 11-ші сынып болғандықтан біз балалармен 30 минут сабақ орындаймыз. Бала белгілі бір уақытта ғана компьютердің алдында сабаққа қатысады, ал қалған уақытта өз бетімен жеке тапсырмаларды орындайды. Сіздің осы уақытта қандай көңілде болатыныңыз маңызды. Себебі сіздің көңіл күйіңіз балаңызға берілетін ұмытпаңыз. Мазасызданбаңыз, сабырлық сақтаңыз. Үйде өз бетінше оқуға болатындай атмосфера қалыптасыңыз. Балаңызға өз бетінше қалай оқуға болатынын көрсететіндей үлгі болыңыз. Мысалы, балаңыз жеке тапсырманы орындап жатқанда, сіз оған кедергі келтірмей, сыртта өз шаруаңызбен айналысыңыз, немесе үй шаруасымен айналысыңыз. Сіздерге осыған орай сіздерге бірнеше кеңестер ұсынамын. Мұғалім жіберген сабақтың кестесімен танысыңыз. Осының аяғында сабақ кестесін беремін. Балаңызбен бірлесіп күн тәртібін жоспарлаңыз. Ұйықтау, тамақ ішу, демалу, онлайн сабақтарға қатысу, өз бетінше жеке тапсырмаларды орындау және ұлттық бірыңғай тестілеу сынама тестін тапсыру, мұғаліммен бірлесе отырып талдау жасау. Адамның толыққанды демалу үшін 8 сағат ұйқы керек екендігін ескеріп, уақытылы ұйқыға жатқызу. Балаңыздың өз бетінше білім алуын тексеруші, қадағалаушы емес, қолдаушысы болыңыз. Балаңызды ашық әңгімеге тартыңыз. Оқуда болып жатқан жетістіктері мен кедергілері және қиындықтары жайлы сөйлесіңіз. Қиындықтар туындап жатқан жағдайда мұғалімге хабарласып кеңес алыңыз. Егер қандай да бір жағдайлар мен интернет желісі жұмыс істемей қалса, мазасызданбаңыз, мұғалімге ескертіп хабарласыңыз. Интернетте әртүрлі мақсаттағы ақпараттардың бар екендігін ескеріңіз. Балаңыздың интернеттен теріс пиғылды ақпарат алуына жол бермеңіз. Құрметті ата-ана, қашықтан оқу сіздің балаңыздың өз бетінше оқуын, өзін өзі ұйымдастыруын, уақытылы басқаруын, сыни тұрғыдан ойлауды дамытуға ықпал етеді. Ал сіздер, ата-аналар, бұған тек қолдау көрсете аласыздар. Енді осы жерде не ескерулеріңіз қажет? Сабақтың басталу уақыты, сабақ кестесі оқушылардың жұмыс орнына көрінетін жақын жерде болуы керек. Сабақтар қатаң түрде уақытына өткізіледі. Кесте бойынша компьютер, телефон толығымен зарядталған болуы тиіс. Кешке жатар уақытта телефондардың бәрін зарядқа қойыңыздар. Балаңыз үшін арнайы сабақ оқырыны белгіленуі шарт. Сабаққа уақытында қосылыңыз, сабақ басталуына 5 минут қалғанда қосылып отырасыздар дайындалып. Сабақ өтіп жатқанда, сабақ барысында балалардың бөлмеден шықпауы, орынсыз тамақтанбауы, басқа бөгде заттарға алаңдамауы, онлайн сабақтан шығып кетпеуі назарда болу керек. Егер мұғалім сұрақ қойса, компьютердегі арнайы тетікшені қолдан қолыңызды көтеріп жауап бере аласыз. Егер біз зонда болсақ, біз зонға қосылып отырмыз, қазіргі таңда 1-2 балағана қамтылмай отыр, олардың мүмкіншіліктері жоқ. Қалғанымыз бәрі зонда, конференцияда өтіп отырмыз. Нұсқауларға назар аударыңыз. Оқушы мұғалімнің нұсқауларына қатаң орындауы керек. Мұғалімдерге сұрақтар сабақтың түсіндірмесінен кейін, яғни мұғалім сұраған кезде ғана қолайлы.
Сабақты түсіндіру кезінде ата-аналар мен балаларға чатта жазуға тыйым салынады. Тек дыбыс болмай, естілмей қалған жағдайда ғана рұқсат беріледі. Ата-аналардың есіне, балаға жауап бергенде орнынан тұрудың қажеті жоқ. Мұғалімнің рұқсатынсыз суретке, бейне таспаға түсіруге, жүргізілген сабақты әлеуметтік желіге жариялауға қатаң тыйым салынады. Сабақ барысында ата-аналарға араласуға шектеу қойылады. Балаңызбен бірге күнделікті алгоритмді жасап аласыздар. Таңғы жаттығулар жасау, дұрыс тамақтану, кітап оқу, қазақ тілі мен әдебиеттен эссе жазу, 50 эссе жазуға тапсырма берілген, соны күнделікті жазып отырсын және оны қадағалап отырыңыздар. Бірге фильм көру, үй шаруасына тарту, тест жұмыстарын жасау. Елімізде болып жатқан жағдайларға түсінушілікпен қарап, ертеңгі болашағымыз үшін үйден шықпай білім алыңыз, алуда бізбен бірге болыңыздар. Баланың басты ұстазы ата-ана деген, сондықтан мен сіздерден сұранамын, баланың жақсы оқу қашықтан оқуына ықпал жасаңыздар. Енді күнтізбелік жоспарды көріңіздер, мынаны сақтап қоясыздар, осы аптаның 5 күніне осы кесте бойынша жұмыс жасаймыз. Тағы да айта кететін екінші мәселе бойынша, біздердің мектебімізде 337 оқушы оқиды. Оның ішінде аз қамтылған және көп балалы 46 бала. Осы балалардың мүмкіншіліктеріне қарай мектепте біз интернеті бар, компьютерлер жоқ балалардың бәріне мектеп тарапынан компьютерлер босатылды. Соның ішінде бізде Ақжүніс Тоқанов Ақжүніске компьютер берілді. Толық мүмкіншілігіміз бар деп ойлаймыз. Тек қана сіздерден көмек сұрайтыным, баланың оқуына қадағалаңыздар. Тағы екінші мәселе мына болып тұр. Біздерде кешен тесттен өтуіміз қажет тұғын, оған запрос жасалынып, ақшамыз төленіп қойған. Оның қай мезгілде болатынын кейінірек қосымша хабардар етеміз. Ол міндетті түрде болады карантин біткен кезде. Маусым айында болатын тест жұмысына қатысатын оқушылардың тізімін беріп қойдық. Ондағы біздің сыныпта 11 оқушының 7 оқушы қатысады. Себебі мен олардың жеке-жеке өздерінің ұсыныстарымен тізімді жасап районаға жібердім. Амантай Бағниет, Жекен Рамазан және 5 қызымыз біздің сол маусым айындағы тестке заявка берді. Оның онлайн түрде тіркеу болады деп айтып отыр. Оны қосымша тағы да хабарлаймыз. Тағы сұрақтарыңыз болса, маған WhatsApp арқылы жіберулеріңізге болады. Тыңдағандарыңызға рахмет.